Барлық Американың топ чарттарында бірінші орында тұрады. Қазақстанда Мұнды балалар. Аниме. Эмоджидегі Аниме досым. Дейтін менің досым бар еді, бірақ ол Эморо. досым кетіп қалды менен қуып. Прям Эй. IQ-ім көп деп мақтанатын едім мыналарға. Осы Енді менің әнді. IQ-ім төмен екенін білдім. Содан бері депрессиядамын, депрессиядамын. Ла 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 ла. Енді күлкілі ғой, күлкілі рэп. Рэппен ойнап жатырмыз. Жындарың келмесін. Ей, рэп менің ойыным ғой. Өзім білем қалай ойнасам да. Қиындықтар көп. Ары қарай Ханксю, сізге жол беремін. Деми продакшн дейді. Осы айтып жатырмын. Бірақ сонда да айтайын. Достар, айтып жатыр. Аниме көреміз. Көрмей кеттік. Не болса да бәрібір. Көреміз ма? Янкос. Янкос. Ал жарайды, сау бол. Хей. Ары қарай мен бастаймын, короче, брат. Жан кетті. Мен сендердің Янкостанмын. Ей, Абылай 97, Янкос. Иероглиф бұл жерде. Не болады екен? Не болады екен? Үміт үзілді. Осы трек алып шығу керек маған. Әрі қарай бұның бәрі не Айтады болады маған, екен? Үмітін үзбе. Сатпа. Өмірде Әлде бәрі арман ба? болады деді. Мен білмеймін, өліп қалған сияқтымын ішімде. Бұл Тректі жазып жатырмын. Жалғастырамын менің ішім. Ал енді трек жаңадан шығады. Thank you. Альбом шығады деп ойлаймыз Янкос. алда. Міне, кетті бәрі Айтшы. деді. Осы бізді жасөспірімдер тыңдайды ғой, иә? Әлде бізді үлкендер де тыңдаймыз? Альбом шықты. Балалар ғана Бөлек тыңдаймыз. әлем деген трекіміз бар еді. Сол Вон! шығады жақында. Үмітсіз Осында бе? шығады. Аниме. Жарайды. Аниме. Альбом шығады, тыңдаймыз, достар. Атака Титан. Қазақстан болсын. Братишке. Немесе барлық әлем 18 Қуып кеттік, иә? болсын, бәрін тыңдаңдар. Қуып кеттік. Басқа ғаламшарлық болсын, Бәрі тыңдай ұнайды ғой беріңдер. адамдарға. Адамдар Ешкімге қуған ұнайды ғой. шектеу жоқ, тыңдамаңдар деген. Мен ғой сонда айтып жатқан. Ей, оу, ей, ей, болды, болды, болды. Жарайды.